Баршаңызға сәлем. Бүгін сіздермен өте жеңіл салаттан дайындаймыз. Ол және тез дайындалады және дәмі деген сізге сөзсіз ұнайды. Ендеше бастаймыз. Мен кішкентай ысыр жасаймын. Сіздер үлкенге болса жасаңыз да болады. Бірінші порцияңызды уақыттап көбіктеп турап аламыз. Үлкендігіміз кішігіміз орташа қалыпта тұрамыз. Бұл салатты радуға деп атайды. Үйіңізде қандай тағамдар бар, соны жасай берсеңіз дәмді болып тұрады. Және үй кісі келген жағдайда тез жасалады. Көп уақытыңызды алмайды. Осылайша бір жағына қоямыз огурцымызды. Огурцымызды осылай уақыттап турап аламыз және келесі қызанағымызды қоямыз. Қызанақты бір бөліп турамасаңыз иісі кетеді. Сондықтан аспай көбіктеп турап аламыз. Мінекей қызанағымыз тұрады. Сонда бір жағына барлығын кезектен кезек орналастырамыз. Енді кезекте колбасамызды тураймыз. Мінекей колбасамызды да турап алдық, енді бұны да орналастырамыз. Бұл салатты әртүрлі құраммен жасай береді, әркім әрқалай жасайды. Менің жасалу жолым осылай ерекше дәмді болып шығады. Менде ыдысым кішкене тарлау, сіздерге үлкен ыдысқа жасасаңыз болады. Енді кезекте мен қара икра болсын және корейский салаттан саламын. Мінекей. Енді кезекте қара икрамызды саламыз. Дәмі деген. Мінекей. Ендігі кезекте керешкені саламыз. Енді ыдысым тары болғандықтан кішкене қиындау болып тұр. Мен жетіп қоямын ормаша. Осы жерде керешкемізді саламыз. Осылайша керешкемізді саламыз. Ең соңында сіздер майонез, ортасына майонез құямыз. Өзіңіздің қалаған майонезіңізді салсаңыз болады. Осылайша майонезді жақсы көрсеңіз көбірек қосуға болады. Ұнатпасаңыз азғантай дәмін келтіру үшін қоссаңыз болады. Менің видеомды бағалап, лайк басып, комментарий жазып жатқан жандарға алғысым шексіз. Және де осы видеомды бағалап кетуді ұмытпаңыздар. Ендігі кезекте осы салатымызды бір ыдысқа салып араластырып аламыз. Барлығын мұқият араластырамыз. Мінекей салатымыздың барлығын араластырып дайындап алдық. Енді ыдысымызға салып, дастарханға ұсынамыз. Осылайша біздің дәмді салатымыз дайын.